Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Бүгін сіздермен Әли Абылайханов каналы. Және, достар, біз бүгін Майнкрафттағы мега летсплейімізді жай ғана жалғастырамыз, продолжить етеміз деген сияқты. Короче, достар, бүгінгі Майнкрафт өте қызықты ойын тұр, сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ал ендеше біз кеттік. Достар, сіздерге көрсететін көп қызығым бар. Достар, бүгін біз дейтін неге баруымыз мүмкін, бармауымыз да мүмкін, өздеріңіз білесіз. Ал ендеше, достар, біз дейтін басты нәрселерімізді көрсетейік. Басты нәрсеміз, қазір өздеріңіз білетіндей, артпен барамыз, бүйтіп, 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 осы жақтардың бірінде. Қазір, міне, кіреміз, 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 кіреміз. Та-дам! Достар, мен каналымның атын жаздым. Және де, достар, мен дейтін ағаш үйді өзгерттім. Және де осыларды ертең осы видео жазып қоямын, көріп отқан адамдар білетін шығар. Достар, мен ағаш үйшікті жаңарттым ойдың. Енді ағаш үйшік емес, оның аты ағаш үй болады. Недегі, достар, біздің үй әне, ой, міне, Әли Абылайханов деп, міне, басында, міне, Әли деген, үстіне Абылайханов деген сыйдырдым шақ дегенде. Достар, шерсть табуға көп уақыт кетті, қойларды өсіру керек болды. Сосын ана жақта қойларды әкелдім. Достар, бізде бір қызығы, ағаш үй жаңарттым. Достар, смело басыңыздар, міне, қызық осы жерден басталды. Міне, смело лайктарыңызды басыңыздар. Достар, смело басасыздар ма? Смело басыңыздар лайктарыңызды. Достар, айтпақшы, сіздерге бір біздің текстур пагымыз осындай деп өткен жолы айтқан болатынмын. Че-то бізде текстур пак жоқ деймін ғой, әлде бар ма? Қазір, достар, текстур пакты қосып жіберейін, сосын Майнкрафт қызығырақ болады. Достар, міне, жалғастырамыз. Біздің шейдер, міне, осындай талдар қозғалу классический болып тұрады. Және де аспандар. Достар, мен мына үйдің ішіне онша сәндеген жоқпын, басайын дегенім осы ағаштарды онша көп уақыт кетті табуға. Және де кровать істеуге жасыл шерсті, әне, жасыл шерсті мына жаққа да қолданған болатын. Әне, жасыл шерсті көп жинадым, достар. Сосын мына суреттерге әшейін мына жақта безендіре салдым, артына күшті безендіретін боламыз. Әлде де мына жақтарға не салатынын білмеймін. Және, достар, біздің мықты үстін кетіп жүр. Достар, неге биікке салды десе ағаш үйді, өйткені мен дейтін ертең, достар, алдағы уақытта экстремальный нелер жасайтын боламыз. Сол кезде біз былайынан мындай арқамызға не салып алып, электр салып алып, осылайынан әлем салап ұшатын боламыз. Әлде де биік болуы мүмкін осы нені. Достар, сосын смело басыңыздар, достар. Иә, кірпіш бұл, бәлкім. Достар, смело басасыздар ғой, иә, смело. Достар, мен сосын пиар істейтін боламын көп адамдарға. Давайте, тезірек жаза беріңдер. Не, осы неде смело басып, лайктарыңды басып кете қойыңдар. Және, достар, біз дейтін керемет видеолар шығарамыз деген ойда болып жүрмін. Достар, мен осы видео монтажға көп уақыттарым кетеді, иә, кірпіш бұл. Сондықтан сіздер де смело басыңыздар, лайктарыңызды басасыздар ма? Қазір смело лайктарыңызды басыңдар. Мына, міне, әдемі болып тұр, өте керемет. Ал ендеше, достар, біздің соңғы неміз, міне, та-дам! Достар, мен дейтін тағы да осындай не салған болатынмын. Міне, сарай салып жатыр. Міне, ана жақтарға сарай саламын или гостиница қыламын жартысын осыны. Міне, достар, ішін онша сәндеген жоқпын, барымша сәндеп шықтым. Міне, анау үстіңгі этаж, иә, мына жерді что-то сындырып жіберу керек. Бәсе, артық бола ма деп едім, достар, осы жер артық бола ма деген ойда болып жүр едім. Достар, міне, іші өте керемет, қараңыздаршы. Классический тұр, классический текстур пак өзіндікі. Міне, классический, өте керемет текстур пак. Міне, шөп қарасаңыз, қозғалып тұр ғой кәдімгідей, мен емес, шөп қозғалып тұр. Достар, енді бізге жұмыс табылады. Міне, осы осыларды істеп, сосын, достар, біз дейтін таңға айналдырып жіберейін. Сосын, міне, ана сиыры бар ана жерде, достар, көріп тұрған шығарсыздар. Сол сиырларды ала ма деген, сол не істеп жүреміз ертең. Молокосын алып қойған болатын, достар, мен молокосын ішіп жүрмін. Сүті өте керемет. Арасында сауып тұрамын сиырды. Мына бәрін алып тастайық, бізге керек болады. Сосын, достар, мен ана жерге тағы да өсіргенмін, шөп қойып қойдым мен, достар, ана жерде, ана жақта көріп тұрған шығарсыздар. Достар, бірте бірте біздің летсплейіміз дамып жатыр. Достар, мен айтпақшы, жан жақтарға шарбақ саламын ғой деп едім, иә. Достар, мен сол шарбақты бүгіннен бастап бастайын деп отырмын, келесі летсплей бөлімнен бастап. Ана жақта да тек кітапхандай жерлерін де қойған болатынмын, енді үлкейтемін ба деген ойым болып жүреді. Соны сол енді, достар, сол үлкейтеміз ертең. Достар, суды көрдіңіздер ма? Суды қараңыздаршы ана. Міне, суды көріп тұрған шығарсыздар. Су өте керемет қозғалып, классический болып тұр. Достар, мен осы шейдерді шақтаттым, сондықтан сіздерге айта алмаймын. Бірақ ертең мәңгі летсплей аяқталған соң осы шейдерді сіздерге сыйлыққа беремін, осымен қосып бірге. Өйткені бұл классический не. Достар, біздің көрермендеріміз бірте бірте артып жатыр. Достар, көріп тұрған, көріп жүрген шығарсыздар. Да, біз үстімізге нелер, заттар киіп алайық. Мына тездетіп бітірсек екен, достар, әлдерін құртып жіберсек, жаңадан не алатын боламыз біз дейтін, броня жасап алатын боламыз. Давайте тездетіп, го, достар, осы неге, достар, осы бөлімге лайк жинайтын болсақ. Че-то лагать етіп жатыр менде, достар, лагать етеді, достар, арасында. Неге дейсіздер? Мен FPS көп, 1000-ға ма апарып тастадым, сондықтан мынау қатып жатыр жаман. Сондықтан мен келесі FPS-ті қатты не істейтін боламын. Қатты емес, достар, FPS 60-пен түсіріңіздер, әйтпесе жаман қатады. Майнкрафтта көбінесе лагать ететіндер бар шығар арамызда, иә, достар? Достар, мен көп сөйлеп кетсем, кешіріңіздер. Міне, осылай өсе береді, достар. Біздің аралымыз күн сайын өсіп жатыр, сондықтан давайте осыған 50 лайк жинатсақшы, достар. 300 емес, 50 лайк. Әлі бізде 300 подписчиктің өзі, енді 300 подписчик болып алып, енді 50 подписчик, достар, 50, 300 подписчик болдық қой біз дейтін. Енді 50 подписчик жинай алатын шығарсыздар деген ойдамын. Енді 300 лайк, 50 лайк жинай алмасаңыздар, енді білмеймін. Давайте тездетіп 300 лайк жинатсақ, өте о, 300 лайк деппін, достар, 300 лайк дей беремін. 50 лайк жинатсақ, достар, короче, осылай, міне, болды. Можете, можно, достар, можно 100 лайк жинатсақ. Бізде 300 подписчик, соның ішінде дейтін адамдар қаптап жатыр. Менде жазылған, тіркелген адамдар, міне, қаптап жатыр ғой бізде. Сол енді тездетіп көбейтейік та подписчиктер, достар. Сосын, достар, мен ана жерге адам бар түсіремін деп отыр едім, оны ұмытып кетіп жүрмін. Қайта айтамын, маған ертең айтып қоясыздар, достар. Сол кезде қайтадан не істейтін боламын, жазып қойып. Достар, мен арасында конкурсқа да не істеймін. Достар, мен де осы видеоға монтаждайтын кезінде андай мен конкурс жазып қоямын ғой, білетін шығарсыздар, достар. Ендеше, достар, мына арбуздарды ертең істейтін боламын. Видео аяқталуға шамалы минуттар қалды, және де қайтадан көрсем, стопқа қоямын. Достар, міне, бүгін осы осындай қызықтар болды біздің Майнкрафтта. Және де, достар, мына осы немізге 50 лайктан кейін, короче, 50 лайктан кейін келесі видео бөлімі шығатын болады. Және де, достар, біз лайкты аз жинап жатырмық, сондықтан тездетіп жинауға тырыссақ. Мына жерде не істеп қойыппын ғой, блядь? Ой, достар, кешіріңіздер, боқтап қойсам. Достар, міне, біздің үйіміз, бәріміз әдемі шығып жатыр. Сондықтан сіздер менің дамуыма көп үлес қосыңыздар және сіздер қош сау болыңыздар.